Мәртөк ауданының бөте ауылы қаймағы бұзылмаған тіршілігі мен еңбекқор халқымен ерекше. Аядай ғана елдімекен тұрғындары мал шаруашылығын кәсіп еткен, мұнда 10 ірі шаруа қожалық бар. Оның бір әлеуметтік желінің жұлдызы атанған Жәкеновтер отбасына тиесілі. Қаладан шалғай жатқан ауылда үй тіршілігімен қоса қаржы табуға болатынын дәлдеген отбасы жайын тілші баяндайды. Бұл Жәкеновтер отбасы 26 жылдан бері ата кәсіппен айналысады. Отағасының айтуынша, қолда бар үш бас ірі қарадан мал санын көбейткен. Қазір 50-ден астам ірі қарамен 400 гектардан астам шабынды жерімен шаруашылығын дамытып жатыр. Кәсіптің басында әкесі мен баласы жүреді. Жоспарлы түрде жыл сайын ірі қара басын арттырып, отбасының қажетін өтеп отыр. Өзім Ресейде өмірге келдім, ал балалық шағым осы ауылда өтті. Мал шаруашылығы әкемнен қалған кәсіп. Өзім мұғалімін, сапқолда еңбек етіп, егін шаруашылығын меңгеріп алдым. Өз шаруамды ашып, бірте-бірте қажетті техника сатып алдым. Осылайша кеңейді ғой, басында әрине қиын болды, қазір барлығы бар. Ауылда өмір сүрген қолайлы, тіпті қалаға кеткендер қайта көшіп келіп жатыр. Отбасының қыз келіншектері ортақ іске қолғабыс етіп жүр. Келіні Айнұр 10 сиырды өзі сауат. Одан айына 100 келі май жинайды. Бұдан бөлек сүтті тағамдардың сан түрін дайындап ақша қылады. Басты жұмысы үй шаруасы. Десе де Айнұр интернет қолданушылар арасында өте танымал. Инстаграм парақшасында ауылдың өмірін баяндап, қызықты оқиғаларымен бөліседі. Басында хобби ретінде парақшасын жүргізгенімен, кейін табыс көзіне айналған. Мына ауылдың өмірін әзілмен көрсетем. Мысалы, біз қалай ауылда, мысалы, келіншектермен әңгіме, шайымыз, жаңағы дүкеніміз, дүкеннен қарызға аламыз, мектептің өмірі, да? Көршілермен қарым-қатынас. Сол неше түрлі ұлт өкілдері бар ғой, солардың әрқайсының дәстүрлерін, соның бәрін әзіл арқылы көрсетіп отырам. Жаңағы пастухымыз бар, дүкеншіміз бар, соның бәрін қызық қылып солай жеткізем. Тракторшының махаббаты деген атпен танылған Айнұр келінің парақшасы арқылы ауыл өмірі қызыққандардың саны артқан. Мәселен, Бөрте ауылына өткен жылы 2 отбасы, осы жылы 3 отбасы көшіп барды. Олардың әрқайсысы мал шаруашылығын қолға алған. Осылайша шағын ауылда 175 үйдің түтіні түзу. Ең бастысы тұрғындары жұмыстықты сылтау етіп шағымданбайды. Айрандай ұйыған ауылдың тіршілігі осындай. Гүлнара Жолжанова, Гүлдана Қаленқызы, Мержан Аманжолов, Ақтөбе телеарнасы.